Қызылорда облысы Шаған ауылының тұрғындары 13 жылдан бері пай үлестерін ала алмай жүр. Шаруашылық төрағасы мен құрылтайшылар 3000-нан астам тұрғының жеріне сырттай иелік еткен. Мұндай бетсіздікті елді мекендегілер осыған дейін білмедік дейді. Тек шаруашылыққа жаңа басшы келгеннен кейін әшкереленген. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз сабақтайды. Шағанда 13 жылдан бері береке жоқ. Жұрттың негізгі күнкөріс көзі шаруашылықтың шаруасы шатқаяқтап тіршілігі тұралады. Халықтың айтуынша төраға Бердібек Қадыров ойына келген істеген. Қалаған адамын құрылтайшы ретінде бекітіп, жұрттың пікірімен санаспай, өздеріне ыңғайлы жарғы жасаған. Шаруашылықта пай үлесі бар 3000-нан астам адамның мүлкіне заңсыз иелік еткен. Сол былықтың кесірінен үлескерлер төраға биліктен кетсе де өз жерлеріне иемдене алмай жүр. Өткен осы 20-шы жылы төраға ауыстырдық. Оған дейін мына Қадыр жолдас төраға болып сайланып келген. Бір жыл жар жыл мүмкіндік сұрады ол кезде. Мен мына есім жинап алайын, сосын дивидендтеріңді беремін, ойбай қарқ қыламын деп. Біз 10 жылдан бері дивиденд көргеніміз жоқ. 3000-3500 гектар жер егеміз күріш. Бидайымыз бар, жоңышқамыз бар. Біз бай елміз. Бірақ бізде өмірі зиянбен шығады. Тұрғындар экс-төрағаның сөзіне сенген, жалақы көбейтемін, пай үлестеріңді аласыңдар дегеніне сенім артып, күн түн демей еңбек еттік дейді. Күріштен басқа бидай жоңышқа егіп мол өнім жинаған. Бірақ сонда да шаруалардың әлеуметтік жағдайы түзелмеген. 13 жыл болды ғой біздің үндемей жүргенімізге. Жаңа айтып отыр ғой, жылда жақсы өнім алдық дейді. Орден, медал, жаңағы жүлделі орынды алып келеді, а бірақ жыл аяғында қарызбыз дейді. Бұл 6 құрылтайшы 4000 адамның дүние мүлкіне еге болып тұғы өздері бөліп апты. Бұл 6 ауылды сатып жібере алады екен, біреуге бере алады екен, түскен пайданың 90%-ын солар алады екен. Пайдамен шығады ғой енді. Ол жөнінде айтпай ақ қояйын енді. Бұл біздің тілегіміз бұл құрылтайшылардан алу, қайтару. Қайтармай тұр бізге. Қағаз жүзінде ғой енді. Өтірік документ жасаған. Ал құрылтайшылар мұнымен келіспейді. Олардың айтуынша ешқандай дивиденд алмаған, жұрттың жерін заңсыз пайдаланбаған. Мәселенің мәні басқада дейді. 2007 жылы біз Қадыр Бердібектен кісі сайладық. Өткен ақшам бар, осы елді басқарамын дегенсін, сол кісіге дауыс бердік бір ауыздан. Сонымен араласып документпен айналысқан кезде мен жұмыс істеу үшін агрофирманы ашайық десем, ол қарызға батып тұр. Сол күйі қалып қойған қарызымен енді Шаған жерімен жұмыс істеген. Шаған жерімен енді жұмыс істеу керек болды. Шаған жер бірақ 90% үлес Байжанта болды. Ол кезде 3112 адамға ол беру мүмкін емес. Даулы мәселе сотқа жетті. Ауданаралық соттың шешімі мен халықтың мүддесі қорғалмақ. Бірақ екі құрылтайшы онымен келіспей, апелляцияға берген. Қазір облыстық сот істі қайта қарап жатыр. Қазіргі болып атқан жағдайдың шешімі бұл тек сот тәртібінде ғана шешілуі қажет. Жалпы бұл болып атқан жағдай аудан әкімінің назарында, жалпы бақылауында, бірақ дегенмен біз жалпы серіктестің ішкі жұмысына араласамаймыз. Өйткені белгі шектеулер бар. Бұл мәселе серіктестің өзінің ішкі шаруашылығында шешілу керек. Ата бабадан қалған сүйем жердің дауы ушығып барады. Ауыл ақсақалдары жастардың болашағына алаңдайды. Сондықтан әділ шешім шықса дейді. Балауса Қасымхан, Оңғарсай Масаев, Атамекен бизнес арнасы, Қызылорда облысынан.